Бұл мен үшін сүйікті әрі жақын іс. Цех ашып көруді шештім және бәрі іске асты. Нина Иммануил қызы Шеффер 15 жылдық тәжірибесі бар кәсіпкер. Туған жері Қостанай облысы Федоровка ауылындағы белгілі әрі сыйлы адам. Қиын кезеңге қарамастан ол өз ісін бастаудан қорықпады. Когда произошел развал советского... Кеңес үкіметі құлаған тұста фабрикалар жабылып қалды. Сол кезде өз ісімді ашуды ойладым. Мен солай істегеніме ризамын. Ол менің қолымнан келді. Бастапқыда шебер өзі жұмыс істеді. Ауылдастарына киім тігуден бастады. Тапсырыс ауылдастар тұрмақ барлық ауданнан түсе бастады. Өйткені ол жылдары киім тігетін жер болмады. Жүгі ауырлай түсті, сосын бизнес вуменнің тігін цехі мен өз шеберлері пайда болды. Бүгінде Нина Иммануил қызының басшылығымен жоғары біліктілігі бар 4 тігінші жұмыс істейді. Олар қолдарына орташа есеппен ай сайын 60 мың теңге алады. Жалақы келісімді сыйақылы, яғни қанша тіксе сонша алады. Кәсіпорынның жыл сайынғы табысы 5 миллион теңге. Чтобы шагать со временем внук. Заманға сай аяқ басу үшін мен бизнестің жол картасына баруыма тура келді. Маған көмек қажет болды. Олар маған қол созып, бір іс бағдарламасын енгізді. Мамандар бірнеше рет келіп, бұл бағдарлама бойынша кеңестер берді. Нина Шеффер мемлекеттік көмектің әр негізгі түрін қолданады. Ол қаржылай емес қолдау. Бизнес идеясы бар адамдарға лайықты қолдау көрсету үшін елде кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы деп аталатын әрбір аймақта филиалдар желісі бар түгел бір инфрақұрылымдық кешен құрылды. Во всех регионах... Барлық өңірдің облыс орталықтарында ірі кәсіпкерлік орталықтары бар және оларға қарасты аудандық орталықтарында ауылға барып, өндіріс орнында кәсіпкерге қызмет көрсете алатын мобильді орталықтар мен кәсіпкерлікті қолдау орталықтары бар. Ауылдағы тігін кәсіпорнының жиынтығына қаладағы кез келген тігін шеберханалары қызғарлықтай. Бұл ерлер мен әйелдер киімі, түрлі балалар ансамбльдеріне арналған ұлттық костюмдер, мектеп терезелеріне тігілген жапқыштар. Бұл жерде не тікпейді дерсіз? Цех қызметкерлері тіпті жылқышылар да жылқы киімін тігу үшін осында ат басын бұрды деп күледі. Кейін жеке дүкендері пайда болды. Қазір халық ол жерден тігілген дайын өнімдерді сатып алады. Тиімді әрі ыңғайлы. Нина Шеффер өз кәсібін барлық елдер үшін қиын кезеңде бастады. Ісін жалғыз өзі дөңгелетті десе де болады. Бастапқыда өзі солай ойлады. Шын мәнінде шеберлік пен еңбекқорлықтың арқасында қол жеткізді. Кейін оның өмірінде осындай талантты кәсіпкерлерге, гүлдену жолында жеке жетістікке қол жеткізген адамдарға көмек қолын созуды мақсат еткен бизнестің жол картасы пайда болды. Начинающим бизнесменам я только хочу сказать одно. Кәсіпті жаңа бастағандарға мен бір нәрсе ғана айтқым келеді. Ешқашан қорқуға болмайды. Егер мақсат қойсаң, сол мақсатқа жету керек. Қандай жолмен, бұралаң ба, тура жол ма, бірақ соған жету керек. Және тағы бір бастысы кәсіпкерлер ісін ашуда 50% солардың жеңісі. Бәсекеге қабілетті адам болу керек. Өз біліктілігін жетілдіріп, өз кәсібіңнің бүге-шүгесін білу қажет. Сонда ғана нәтиже мен табыс болады. И по своей профессии знать тонкости, только тогда будет результат и успех.